Мурка, қожайындарға не болғанын білмейсің бе сен? Оф, оф! Мяу, не айтқың кеп тұр? Байқамадың ба? Үйде бір нәрсе болып жатыр. Оф, оф! Кеселерді, шелек, таба, шайнек бәрін қойыпты. Не үшін екен? Оф! Мяу, бүгін саңырауқұлақ теруге баратын шығар мүмкін. Шайнек пен шөлмектермен бе? Оф! Мүмкін балалар жаңа ойын ойлап тапқан шығар. Мүмкін үйдегі барлық ыдысты жуайын деп жатқан шығар. Мяу. Оф, оф! Балалар жоқ қой. Қонақ бөлмеде ыдыс жуған бір түрлі емес пе, қалай ойлайсың? Мяу. Маркус, сен барлығынан күмәнданып жүресің. Мүмкін қожайындар көшейін деп жатқан шығар. Екеумізді бөліп, бізді басқа жерге өткізіп жіберетін шығар. Қорқа бермеш енді. Оф, оф! Олар бізсіз кетіп қалды ғой. Мяу. Көкке шыққан кезде ме? Олар бар болғаны 3 сағатқа кетті. Ал сенің сол кезде қояншығың ұстады. Мяу. Оф, оф! Енді өзің ойлап көрші. Мына ыдыстың барлығы не үшін керек? Мяу. Маркус, сен менің жыныма тиіп жатырсың. Мүмкін олар ыдыстарды таратайын деп жатқан шығар. Мүмкін жинастырып жатқан шығар. Қане, соңына дейін күтейік. Сосын көрерміз. Мяу. Оф, оф! Жарайды, Мурка. Шу шығармайын. Ендеше не істейміз? Мен қазір осындай сөздеріммен сенің де, өзімнің де мазамды алып біттім ғой. Оф, оф! Ал маған ана ыдыс тыныштық бермей тұр. Қане, ішін ашып көрейікші. Мяу. Оф! Ой, білгің кеп бара ма? Сен еш нәрсені уайымдамайтын ең ғой. Қызықпайтын ең. Саған не болып қалды, Мурка? Оф! Мяу. Маркус, менің де кемшілік тұстарым бар. Бірақ мен басқалар сияқты оны жасырмаймын. Қане, енді көрейікші. Тек қақпағын ашамыз да қайтадан жабамыз. Басқа еш нәрсеге тиіспейміз. Мяу. Оф! Оф! Жарайды, көндірдің. Сен маған әрқашан көмектесесің ғой. Тек ашамыз да қайтадан жауып қоямыз. Егер ішінде бір нәрсе болса тимейміз. Себебі болмайды. Оф! Мяу, жарайды, жарайды. Оф! Дайын ба? 1, 2, 3. Тадам! Және еш нәрсе жоқ. Оф! Ақымақ. Мяу. Балалар, біз сұйық заттарды қандай ыдыстарға құямыз? Кәне, бір атап өтейікші. Ол шәйнек, құмыра, шелек, тағы да жақсы балалар, ол кастрюль немесе тағы да басқа заттар. Өте жақсы. Енді балалар, ол заттардың әрқайсының сыйымдылығы әртүрлі. Солай емес пе? Ал сыйымдылықты біз немен өлшеуші едік? Литр. Өте жақсы. Енді балалар, осы сыйымдылықтарды кәне салыстырып көрейікші. Бірінші суретте бізде 1 литрлік құмыра және 3 литрлік банка. Енді балалар, қайсының сыйымдылығы көп екен? Дұрыс айтасыздар, 3 литр көп. Солай емес пе? Яғни біз салыстыру белгісін осылай қоямыз. Жақсы. Енді балалар,
банкамыз құмырадан неше литрге артық екен? Соны кәне есептеп көрейікші. Егер біздің құмырамыз 1 литр болса, банкамыз 3 литр. Өте дұрыс айтасыздар. 2 литрге көп екен. Өте жақсы. Келесі бізде суретте 5 литрлік сыйымдылығы бар кастрюль және 8 литрлік шелек. Ал қайсының сыйымдылығы көп? Қайсыныкі аз екен? Өте дұрыс айтасыздар. 8 литр көп. Неше литрге көп, балалар? Есептеп көрейікші. 8-ден 5-ті азайтамыз. Жауабы бізде 3 болады. Яғни шелегіміздің сыйымдылығы 3 литрге артық. Өте жақсы. Келесі бізде 4 литрлік шелек және 3 литрлік шайнек. Шайнегіміз, балалар, неше литр екен? 3 литр. Ол көп пе әлде аз ба? Дұрыс айтасыздар, 4 литрден аз. 4 литріміз бізде көп. Неше литрге көп? 1 литрге сыйымдылығы артық. Өте жақсы. Енді, балалар, басқа да заттарды бір-бірімен салыстырып көрейікші. Мысалы, мен 3 литрлік банканы және де 8 литрлік шелекті салыстырып көргім келеді. Қайсы көп, қайсы аз? Дұрыс айтасыздар, 8 литр көп. Тағы да 5 литрлік сыйымдылығы бар кастрюль мен 4 литрлік сыйымдылығы бар шелек. Қайсы көп? Дұрыс айтасыздар, 5 литр көп. Енді, балалар, біз шайнекті салыстырып көрейік. 3 литрлік шайнек пен 3 литрлік банканы салыстырып көрейік. Екеуінің сыйымдылығы қандай, балалар? Дұрыс айтасыздар. Екі заттың да сыйымдылығы бірдей. 3 литр тең 3 литрге. Өте жақсы, балалар. Енді біз заттардың сыйымдылығын салыстырып үйрендік. Олар не артық, не кем болуы мүмкін екен. Оф, Мурка, жарайды енді, ренжімеші. Енді олай жасамайым деп уәде берем. Шынымен, түрің сондай күлкілі болды. Оф! Мяу! Болды, қойшы. Сенімен айтатын әңгімем енді жоқ. Мяу! Оф, Мурка, қаласаң ойыншықтарымның барлығын берейін. Міне, мына сүйекті де алсаң болады. Мяу! Маған сенің ойыншықтарың мен сүйегіңнің еш қажеті жоқ. Дегенмен, анау тышқаныңды берсең, мүмкін сенімен ойнармын. Мяу! Оф, бірақ ол менің сүйікті ойыншығым ғой. Жарайды, маған олай қарамашы. Мә, ала ғой. Керемет! Маркус, қане мына ыдыстардың барлығын салыстырып, олардың ішіне не сыйғызуға болатынын есептейікші. Оф, қызық, онда мына шелек 8 литр болады. Бөтелке 1 литр. Сонда шелек бөтелкеден 7 литрге үлкен. Мен толып тұрған сүйекті елестеттім. Мурка, ойлашы, 8 литр сүйек. Оф! Мяу! Сүйек литрмен есептелмейді. Олар келімен өлшенеді, ақылдым менің. Мяу! Жарайды. Міне, сүт құйылған 3 литр бөтелке. Ал мына жерде кастрюль 4 литр. Бөтелкенің көлемі кастрюльден 1 литрге кем. Ал кастрюльде менің елестетуім бойынша
Мурка, Маркус, біз келдік. Балам, қонақ бөлмеде не боп жатыр? Ол тәжірибе үшін. Маркус, Мурка, тез келіңдер. Сендерге тәттілер алып келдік. Вуф, вуф. Мяу, мяу.